Қазақстан темір жол акционерлік қоғамының бір топ жол серігі заңсыз жұмыстан шығарылық деп отыр. Ақтөбе, Қызылорда, Атырау, Маңғыстау қалаларының 30 шақты қызметкері осыдан 2 жыл бұрын болған заң бұзушылық үшін жұмыстан қуылдық дейді. Бір кездер билетсіз жолаушы алды деп жұмыстан шығарылған олар артынша сот арқылы жұмысқа қайта қабылданған екен. Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамының батыс аймақтық филиалының бұл жол серіктері енді жұмыссыздар қатарына қосылдық дейді. Олар осыдан 2-3 жыл бұрын болған заң бұзушылықтар үшін қызметтен шығып отырғандықтарын айтады. Билетсіз жолаушы алды деген желеумен қызметтен шығарылған адамдарды алдымен қалалық сот, артынша облыстық сот, кейін кассациялық сот ақтап қызметтеріне қайта тағайындаған екен сөздерінше. Катушный билет болады, ККМ болады, біз сонымен кассаға ақша түсіреміз. Билет сатылмайтын бекеттен адам алып, оларға билет бергеніміз үшін билетсіз адам алды деп жұмыстан шығарғандарымен бірнеше соттың шешімімен қызметімізге қайта оралдық. Алайда әлі тыныштық берер емес дейді. Бір жарым айдан кейін бастанып кетіп бер. Содан бар олар областной сотқа бер. Областной сотқа бер, областной соттан тағы жеңдік біз 2014-те. Одан кейін бар, 6 айдан кейін бар, тағымызды сотқа шақырды, одан тағы жеңдік октябрь айында. Енді міне бір жыл өткеннен кейін жаңадай шығарттық, жаңағы әткеуші обстоятельства дейді деп сонда бір заң шығарып алғанда сонымен қайтып жұмыста шығарып үш жылдан бері қудалау ғой, қудалап жатыр. Енді мен нағыл деймін, қай жаққа барып өмір сүремін білмеймін. Жаңағы 13-ші жылы пролив орақтан кейін вообще маза берген жоқ маған. Қайда Ермағанбетов? Мен жүріп келе жатсам соның ресіме келіп біз берекетін алады халықтың да тексеріп. Анау да тексереді, берекетті алады. Ал егер біз сияқты мысалға, біздер адамдары бар, анау мынаусы барлар жұмыс орнында қалып жатыр қарындасым. Мен қазір жасым елуден кетті. Уже ертең мен жұмыссыз қалсам, мен ешкім жұмыс қалмайды. Екі жылдан бері ауру болдым. Ал жолсеріктерді жұмыстан босатқандарын компания басшылары растап отыр. Тіпті олардың әрекеттері заңсыз деген пікірде. Уволены были по статье. Олар қызмет барысында жіберілген өрескел қателік үшін қызметтен шығарылған. Бұл шешімдер жаңадан анықталған мән-жайлар бойынша қайта қаралып өзгертілді. Қазір біздің қолымызда сот шешімі бар. Жұмыстан босатылған жолсеріктер енді жоғарғы сотқа шағым түсірген. Бақыт Рахметова, Асылхан Бекенов, Информбюро, Ақтөбеден.